Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия Ерболқызы, арнама қош келдіңіздер. Бүгін бар жоғы 15 минутта өте дәмді пирожки дайындаймыз. Яғни орыс тілінде ленивый пирожки деп аталады. Көбіне оладьиға ұқсас шыны керек, бірақ өте жұмсақ, дәмді болып шығады. Сондықтан менен соңына дейін ар кетсе 15-20 минуттарыңызды бөліп жасап көріңіздер менімен бірге. Екі жұмыртқаны ыдысқа жарамыз, тұз қант салып, 1 минуттай араластырамыз. Содан кейін жылы айран құясыздар, оның үстіне жылы су құясыздар. Егер айран тоңазытқыштан шыққан суық болса, онда үстіне қайнаған су құясыздар, ә, кішкене. Електен өткізіп, ұн салып, оның үстіне бірден сода қосасыздар. Қажетті заттардың барлығын осы бейнен төменгі жағына жазып қоям. Сода мен ұнды жақсылап араластырамыз. Оны шетінен қосыңыздар. Қамыр өте қою болу керек, сүйік болып кетпесін. Содан кейін венчигімнің жаңағы ұстайтын ручкасына қарамай қойыңыздар. Дәл осы рецепт сүретін кезде сынып қалды. Бірақ ештеңкеге қарамастан рецептпен бөліскім келді. Міне қамыр өте қою болады, содан кейін туралған піскен жұмыртқаны және көк жуаны қосып, жақсылап қасықпен араластырасыздар. Ұзақ араластырудың қажеті жоқ. Аздап қана араластырасыздар. Негізі осы жұмыртқаның орнына картоп немесе капуста қосуға да болады, піскен капустаны. Міне, қамыр осында өте қою болып шығады, дайын. Енді табаға сүйік майды құйып, қызғаннан кейін осылай міне пирожкиді, яғни оладьиді пісіреміз. Ортаңғы отта қақпағын жауып табанын, бір жағы қызарғаннан кейін екінші бетіне аударасыздар. Негізі бұл тез піседі. Ар кетсе бір 2-3 минутта піседі. Қақпағын міндет түрде жауып қойыңыздар табан. Сол кезде ортаңғы немесе төменгі отта пісірген дұрыс. Сіздердің жаңағы газ плиталарыңыз қандай екенін білмеймін ғой. Сондықтан жоғарғы отта пісірсеңіздер күйіп кетеді. Мен қараңыздар, қандай әдемі осы салфетканың үстіне қойып қоясыздар, яғни майы толығымен жаңағы салфеткаға сіңгені дұрыс. Бұл рецепті өзім пирожки салынған кезде қолданам. Өте тез, дәмді, жұмсақ болып шығады. Жаңа кілегеймен жесе болады. Шыны керек, 1-2 күн жұмсақ қалпында тұрады. Сонда жасап көріңіздер, егер осы бейнедегі рецепті қолдансаңыздар, комментарий бөлімінде бөлісуді ұмытпаңыздар. Және де қазақ контентін мені қолдау мақсатында лайк басып, туыстарыңызбен, құрбыларыңызбен бөліссеңіздер болады осы бейнемен. Баршаңызға ас болсын, баршаңызға сәттілік.